Бәріңізге сәлем! Менің есімім Шапағат. Ал менің есімім Рамазан. Біз FIRST түлектері әрі жанашырларымыз. Біз сіздерге балабақшадан мектептің жоғарғы сыныптарына дейін жетелейтін FIRST жарыстарымызбен таныстырамыз. Ең алдымен FIRST LEGO League жарысынан бастайық. Бұл 4 және 16 жас аралығындағы балалар мен жастарға арналған әлемнің ең беделді STEM бағдарламасы. Бұл бағдарлама балалардың жастарына қарай үш дивизионға бөлінеді. Олар FLL Discover, Explore және Challenge. Бұл бейнеде біз FIRST LEGO League Discover жобасына тоқталамыз. Бұл біздің ең тәтті және ең кішкентай қатысушыларымыздың санаты. Бұл STEM кіріспе бағдарламасы бала үшін ғылым және инженерия түсіну жолындағы ең бірінші қадамы. Жарысқа қатысу үшін тек қана екі қана жинақ керек, олар Lego STEAM Park және де маусымдық FLL Discover жинағы. Жарыс барысында бір топта 2-ден 4 балға дейін бола алады. Қатысушылардың жасы 4-6 жас аралығында. Және ең қызықтысы, бұл жарыста балалармен қатар ата-аналар да тренер ретінде қатыса алады. Өйткені жарысқа дайындалуға көмектесетін бүкіл көмекші құжаттар, оқыту әдісі беріледі. Бұл санаттағы жарыстар фестиваль форматында өтеді және де жеңімпаз немесе жеңілуші қатысушылар болмайды. Барлық қатысушылар көңіл күй көтеру үшін және де өзара тәжірибе алмасу үшін жиналады. FLO Discover жарысына қатысқыңыз келсе, төмендегі сілтеме арқылы тіркеліңіз.